25 жылға жуық уақыт бұрын орталықтандырылған жылытудан ажыраған Талғар ауданы Кеңдала ауылында келесі жылы блоктык, модульдік қазандықтар салынады. Бұл туралы аймақ әкімі баспасөз жиынында мәлімдеді. Танат Айдарбековтің айтуынша, қазір құрылыс жұмысының жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Алдағы уақытта жалпы саны 20 жоба әзірленеді. Қажетті құжат жыл соңына дейін жасалып, 2024 жылдың наурыз айында құрылыс монтаж кезеңі басталады деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, бұл жобалардың барлығы бюджет қаражатына салынады. Негізі поездының сұрауы бізде қазан айында бітеді. Қарашаның біріне дейін бітіру керек. Срогына қазір біздегі как раз мына неміз подрядчиміз осында уәдесін беріп отыр. Осы срогымен бітіреді. Одан кейін жаңа айтып отырмын сіздерге экспертизаға кіреді. Госэкспертиза. Одан шыққаннан кейін жаңағы басқарма, облыстық басқарма ЖКХ-сын айтуы бойынша уже СМР-ға конкурс процедуралары өтеді. Март айында уже победитель шыққаннан кейін жұмыстар басталады. Бұған дейін тұрғындардың басым бөлігі баспанасын көгілдір отынмен жылытып отырған. Биыл кейбірі газ құбырына қосыламыз деп пештерін алғызып тастаған көрінеді. Аудан әкімі оларға демеушілер есебінен көмек көрсетілетінін жеткізді. Айта кету керек, қазір Талғар қаласында 33, Бесағаш ауылында 2 блоктык модульдік қазандық бар. Когда мы все это стали этот вопрос поднимать, сразу акимат приехал с утра сегодня. Біз бұл мәселені ауқымды түрде көтере бастағанда бірден әкімдік өкілдері келіп түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Мұнда 100-ге жуық адам тұрады. Биыл газ бен жылу қосады деген үмітпен отын да, көмір де сатып алған жоқпыз. Кейбірі пештерін де бұзып тастаған. Бұл проблеманы көтеріп жүргенімізге 5 жылға жуықтап қалып, тез арада шешіп берулерін талап етеміз.